Армысыздар, құрметті Қазспорт арнасының көрермендері, құрметті волейбол жанкүйерлері, волейболдан әйелдер командалар арасындағы Қазақстан Республикасы Кубогы финалдық кезең. Петропавл қаласы Қуаныш спорт кешені бүгін жартылай финалдық кездесуде міне Талдықорған Жетісу Өскеменнің Алтайына қарсы ойнайды. Алтай және Жетісу деген кезде бірінші кезекте енді бұл кездесу Қазақстан волейболының классикасы. Сара Сакрадзе бастап береді ойын. Екі командада да сербиялық ойыншылар бар. Және ойындағы бірінші ұпай Алтайға бұйырды. Дұрыс қабылдай алмады Жетісу ойыншылары. Аня Тұрдыханова, молодая волейболистка, надежда в этом сезоне команды Жетісу. 8-13. Под заднюю линию пикет на месте. Никитина. Сакрадзе попадает по блоку, а Сырина не успевает. 14-8. Плюс 6. Но если смотреть на результаты групповой стадии, где Алтай все свои игры одержал со счетом победы 3-0. Ну и во вчерашней игре против команды Алтай-2 Кристина Аниконова не играла, например, дал отдохнуть ей господин Панченко время. После первой партии Сана Накулову поменял. Ну, в принципе, должно быть свежий. Волейболистская команда Алтай. Смотрите, забегание короны за спины проходит у Аниконовой. Счет становится. Еще разгром для команды Алтай. Уже плюс 7. В прошлом сезоне, например, такой разницы прям в счете мы с вами не наблюдали. Ну и времена поменялись. Ну, все награды в прошлом сезоне во внутренней арене собрали девушки из Усть-Каменогорска. И здесь на ошибке, на простой ошибке с подачи Алмы Турдыхановой у нас завершается первая партия. И завершается она победой Алтая. 25-15. Но это разгром. Это разгром не привлекательный. Конечно, когда такая афиша Алтая ЖТСУ, фиксировать такой разгромный счет. Но я думаю, что во второй партии команда ЖТСУ должна включаться и показать более классный волейбол. Ну а пока мы ждем с вами хайлайты первой партии. Их было очень много. И потом вновь вернемся смотреть за партией номер два. До сих пор прихрамывает у нас Марьяна Тимофеева. Я думаю, сегодня, ну, после такого падения, она уже, наверное, участие не примет. Пожелаем ей здоровья. Командасына жетісі топтық кезеңде Қуаныш волейбол клубына жеңілген болатын. Татьяна Никитина бүгінгі кездесуде сондай бір екі есе мотивациямен ойнайды деген болжам болған. Очень хорошее настроение царит у игроков Алтая. Понятное дело, в первой партии они разгромили соперника за счетом 25-15, во второй кратное преимущество 14-7. Томирис не справляется сейчас с ударом по линии. И восьмое очко выигрывает команда ЖТСУ. Турдыханова вновь выходит на площадку. Меняет она Сунгула Аслата. Тарасова. Аут. 15-8. Такие легкие очки отдавать, конечно, Алтаю нельзя в этой встрече. И так не набирают свои очки в нападении. Здесь хотя бы в защите цеплять блоком. На задней линии поднимать мячи. Но не ошибаться нельзя. С подачи Анаркулова. Было близко к Эйсу. Турдыханова. Блок. Сыргина на подстраховке хорошо. Сама скидывает сейчас Тарасова. Не веря в нападающих. Никитина. И наказывает Татьяна Никитина свой бывший клуб со второй зоны.
команда, да, сана Нарколова бар. Нарколоваға бас берсен қателеспейсін деп айтқанда болу керек шығар. Бейне қайталауға жүгінеміз қазір. Юрий Панченко торға тиіп добаутқа шығып кетті дейді. Ол жерде тосқауылдағы ойыншылардың қатысы жоқ эпизодқа деп жатыр. Сондықтан да төрешілердің қорытынды шешімін күтейік асықпай. Инна Герман, бірінші нөмірлі ойыншы. Шынымен де, міне, Юрий Панченко жағдайды дұрыс бағамдады дер кезінде. Бейне қайталау сұратты және екінші кезең 25-13 есебімен аяқталды. Бұл жерде біздің болжамымыз сәл ғана шықпай қалды. Жетісу бірінші кезеңге қарағанда 2 ұпай кем жинады. Бұл дегеніңіз, құрметті достар, қазір үшінші кезеңде бұдан да қиын болады Жетісу командасы. Іште бір қуат тауып, іште бір сондай бір рух тауып ойында өзгеріс жасау үшін ойыншылардан көп нәрсе керек болады бұл жерде. Инна Герман жай ғана асырды бұл жерде. Және жалғасады ұпай бөлісу сәті. Шабуылсыз қалды Алтай. Енді қорғануы керек. Тосқауылда кім бар? Тосқауылда ойыншылар допты қайтара алмады, бірақ та Томирис Сағымбаеваның ойынын ерекше атап өтейікші. Сағымбаева келгеннен кейін Алтайдың ойыны одан да күші десек болады. Әсіресе қорғаныста ойын тағы да қайтарды Сағымбаева. Сара Сакрадзе бірінші ұпайды алды үшінші кезеңдегі. Осымен қатарынан үш кезеңде бірінші ұпайды Алтай командасы алып отыр. Пауза затянулась. Должны поменять счет, скорее всего, здесь. На табло. У судейской стойки. Ну, продолжаем, продолжаем. Самое главное, продолжается игра. У нас при счете 14-9. Классная подача. Принимает и ошибается Тарасова. Ошибается Тарасова. Опытная волейболистка в этой ситуации, конечно, принимает неверное решение. Счет становится 15-9. Герман по блоку. Анаркулова! И здесь Сырыгина. Пробивает Анаркулова Сырыгину. Жетісудың үздік кезеңі бұл ойындағы бірінші кезең болып қала береді. Бірінші кезеңде 15 ұпай жинаған еді команда. Міне енді қазір ойынның нүктесін қоятын мүмкіндік. Татьяна Никитинаға пас беруді жөн санаған еді Веселин. Және бұл дұрыс шешім болды. Мен 25-те 15, 25-те 13, 25-те 13. 3 сетті қорытындысы бойынша Алтай Жетісудан басым түсіп, Қазақстан кубогының финалына шықты. Елена Павлова бапкер үшін өкінетін ештеңе жоқ бұл жерде. Жалпы эфир барысында да айттық. Жетісудың бұл жылғы қарқыны осы жылғы құрама өткен жылғымен салыстырып келмейді әрине. Құрам болғанда мүмкін терезесі тең ойын көрер ме еді бүгін. Қазақстан волейбол жанкүйерлері финалда Алтай және қуанышты күткен болады. Бүгін ойын басталмай жатып. Не, финалда күткен бір команда ойнайды бұл Алтай.
екінші команданың финалға шығу шықпауы. Бұл енді ұранды уақыт еншісіндегі сұрақтай көріне. Алматы командасының жақсы ойнап жатқандығын ескерсек, екінші жартылай финалдық ойында қуанышқа оңай болмайды. Қазспорт арнасы қосулы болсын, құрметті достар. Сау, сәлеметте болыңыздар.